Білім инновация лицейнің оқушылары шағын футболдан Астанада өткен республикалық турнирдің жеңімпазы болды. Дәстүрлі ұйымдастырылып келген спорттық дода бұйыл бірінші рет қыс мезгілінде өтті. Жарыстың іріктеу кезеңіне барлық өңірлерден 450 команда қатысты. 8 команда сайыстың ақтық кезеңіне өтті. Оның ішінде Ақтөбелік команда да бар. Команда құрамына 12-14 жастағы 7-8 кластың жасөспірімдері іріктелді. Жас футболшылар ақтық сынға жетіп, Екібастұз командасына есе жіберіп алды. Ал қола үшін сында жерлестеріміз Шымкент командасынан басым түсті. Группада 4 команда ұттық. Сосын шешуде четвертьфиналда Қызылорда командасын 5-2 ұттық. Сосын полуфиналда Екібастұзбен кездестік. 1-0 ұтып отырып, 2 гол салдырып алдық соңғы минуттарда. Сосын Екібастұз финалда ойнады, және біз 3-орынға ойнадық.